енді рет ретімен мемлекет басшысы самұрық қазына басқарма төрағасы нұрлан жақыповты қабылдады онда акционерлік қоғамда одан әрі дамыту қарастырылып активтерінің құнын көтеру туралы мәлімет берілді атап айтқанда корпоративтік басқару есебінен портфелді компаниялардың тиімділігін арттыру шағын және орта бизнесті қолдау және сатып ашықтығы есебінен импортты алмастыру сондай ақ шетелдік серіктестермен инвестиция құю мәселелері қаралды кездесу соңында қасым жомарт тоқаев инвестициялық жобаларды уақытылы іске асыруға қордың құрамындағы компаниялар тобы қызметінің тиімділігін жетілдіруге қатысты тапсырмалар берді